Биылғы жылдың бірінші қаңтарынан бастап шетелге қоңырау шалу ақысы арзандады. Отандық байланыс операторлары шетелге шалынған қоңырауларды секундтық тарифпен есептеу жүйесіне көшті. Мысалмен айтқанда бұрын 7 секунд сөйлескенің үшін 10 секундтың құнын төлесеңіз, енді нақты сөйлескен уақыт үшін ғана төлем алынады. Цена в первую очередь зависит от ставки интерконнекта конкретного оператора. Байланысының құны ең алдымен нақты бір халықаралық байланыс операторының белгілі бір елде орнатқан тарифіне байланысты. Бұл оператордың өз абоненті үшін басқа операторға төлейтін мөлшерлемесі, сондай-ақ бағаға провайдерлердің қызметі қосымша ақы болып кіреді, который осуществляет стыковку трафика. Үй не болмаса ұялы телефоннан жақын шетелдерге қоңырау шалу үшін орта есеппен минутына 25 теңге төлейміз. Төлемақы арзандау болу үшін байланыс операторларының арнайы қызметтеріне қосылған жөн. Есть страны, которые самые популярные. Танымал мемлекеттердің клиенттеріне 11 теңге немесе 9 теңгеден ұсынамыз. Олар телефонды көп шалатын көрші елдер. Соседние страны, где самый большой поток звонков идет. Халықаралық қоңырау шалудың екі түрі қолданылады: стандартты және қосылу қызметін есепке алу. Ережеге сәйкес, дағдылық қоңырау шалудың бағасы қымбат болады және телефон қоңырауын қабылдап алатын мемлекетке байланысты. Ценообразование услуг, она идет не от... Баға белгілеу қызметі өзіндік құнынан бәсекелестік және баға белгілеу екендігіне де байланысты. Нарықтағы бәсекелес күресі оператор үшін халықаралық қоңырау бағасын өзіндік құнынан төмен түсіруі мүмкін. Алматылықтар үшін танымал халықаралық бағыттар Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан және Қытай. Бұл мемлекеттерге қоңырау шалуға ұялы байланыс операторлары мынандай қызметтер ұсынады: көршілер, сүйікті ел, жақын шетел және үш мемлекеттер.